Оңтүстік Қазақстан облысының іскер азаматтары мен табысты еңбек етіп жатқан мекемелері әрдайым жақсы істердің басы қасында жүреді десем артық болмас. Олар мұқтаж жандарды қамқорлыққа алып, жергілікті халықтың әлеуметтік тұрмысын жақсарту үшін материалдық қана емес, моральдық тұрғыда да қолдау көрсетіп келеді. Нұржан Қадырбеков ауғандағы қанды қырғында жаны аман қалғанымен бүгінде үшінші топтағы мүгедек. Ол аз болғандай күні кешеге дейін төрт баласын өзі тәрбиелеп келді. Талай жыл үй кезегінде жүрген отбасына осыдан екі жыл бұрын қайырымды азаматтар Шымкенттен үш бөлмелі жер үй алып берді. Бүгінде олар өз шаңырақтарында берекелі өмір кешіп жатыр. Олар өздерін тек қалтасын ойлап қалмай, мынау жетім жесірлерге, мынау жалғызбасты әкелерге, жалғызбасты шешелерге өздерінің жаңағы қайырымдылық нелерін көрсетіп отыр. Соның куәсі өзім, сол кісілердің арқасында бәрі орындалып, армандарымыз осындай қолымыз жетті. Сол кісілердің арқасында қайырымдылық несімен бізге осы үйді берді. Шымкенттің іргесіндегі Достық мөлтек ауданы бүгінде Нұржанның отбасынан бөлек жетімдік тақсіретін тартқандар мен көпбалалы және тұрмыс жағдайы нашар тағы мыңға тарта шаңырақтың жайлы мекені. Оны кезінде қайырымы мол кәсіпкерлер мен табысы толайым өндіріс орындары өз қаржысына салып берген. Әрқайсымыз осындай бір қамқор жасайтын болса, яғни біздің Қазақстанда бір біріне деген адамдардың мейірімі, шапағаты оянып, экономикамыздың әрі қарай өрлей беруіне кішкентай да болса өзіміздің үлесімізді қосып біздің мақсат. Сондай ақ кейінгі кездері бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында Шымкент шаһарының кескін келбеті де жаңаша сәулетке ие болды. Облыс орталығындағы егемендігімізді ұлықтайтын тәуелсіздік саябағы, Шәмші қалдаяқ гүлзары, дендробақ, неке сарайы секілді 20-дан астам мәдени демалыс орындары іскер азаматтардың қаржылай қолдауы арқасында бой түзеген нысандар. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.